Қалай кітап оқып бастасаңыздар, солай ұйқыларыңыз келіп іш пысады ма? Кітап оқып біткеннен соң естеріңізде еш нәрсе қалмайды ма? Кітапты қалай және қандай әдіс арқылы оқуды білмеймін дейсіздер ме? Бүгін бір кітапты оқып, осы кітаптың мағынасын ертең барша халықтың алдында мазмұнын айтатын болсаңыздар да, ұйқыларыңыз келеді деп ойлайсыздар ма? Кітапты оқыған кезде қаншалықты мән беріп, мазмұнын түсініп оқу және сол мазмұнды менің миыма тоқып алу өте маңызды. Олай болса, кітапты қалай оқысақ бізге көмегі тиеді, көмегі болады деп ойлайсыздар. Ең бірінші, оқыған кітаптың мазмұнын, сезім мен эмоцияны біріктіріп оқуды үйрену қажет. Мысалы келтіре өтейін, 60 жастағы біздің анамыз үйдегі есіктің паролін ұмытып қала береді. Бірақ мен жұмыстан үйге келген кезде бүгін көрген сериалдардың уақытысын, сериалдың мағынасын, не көргенін барлығын тізіп баяндап береді. Міне бұл сезім мен эмоцияны біріктірген кезде пайда болатын әсер, яғни есте сақтау қабілеті деп аталады. Сезім мен эмоцияны біріктіру қиын емес. Кітап оқымай тұрып, бірінші, осы кітапты оқығаннан соң белгілі бір дәрежеге жеткен менің бейнемді елестетсеңіздер болады. Сонымен қатар, кітап оқуды әдетке айналдырған кезге дейін мен жақсы көретін, болмасам күнделікті өмірді сүйіп тыңдайтын, көретін тақырыптағы кітаптарды оқысаңыздар да болады. Кітап оқып отырып, бұрынғы бақытты сәттеріңізді еске түсіріп, оқуды сәл тоқтатып, бақытты кезге қайта шолу жасағанда жақсы амал болып табылады. Екіншіден, кітапты дауыстап оқу қажет. Жалпы адамдар кітап оқыған кезде барлық сезім мүшелерін пайдаланып оқитын болса, онда тез есте қалады. Сол үшін, егер дауыстап оқитын болсаңыздар, тек көру арқылы есте сақтап қана қоймай, есту мүшесі арқылы да есте сақтай аласыздар. Сонымен қатар, менің кітап оқу мәнерім де түзеліп, әріптерді дұрыс айту да автоматты түрде әдетке айналатын болады. Дұрыс айту, дұрыс сөйлеу, адамдар тыңдаған кезде жағымды естілетін дауыс, адамдарға тек қана жақсы әсер ғана қалдырып қоймай, бизнес жасасаңыз да, болмасам адаммен кездескен кезде де үлкен көмегін тигізеді. Үшіншіден, кітапты оқу барысында керек сөздерді тіркеп отыру. Адамдар көбінесе кітап оқыған кезде кітапты тап-таза қылып оқиды. Бірақ ең алдымен кітапты оқу мақсатыңызды ойлап қараңызшы. Сол кітаптың ішінде жазылған әрбір маңызды сөйлемдер, болмасам менің алғым келетін маңызды мәліметтерді алу біздің кітап оқығандағы мақсатымыз емес пе? Олай болса, мақсатыңызға лайықты кітапты пайдалана білсеңіз, онда кітаптың мағынасы да арта түседі. Олай болса, кітап оқыған кезде өздеріңізге қажет мәліметтің астын басқа түспен сызып, болмасам сол жерге қайта жазу арқылы кітапты оқи алсаңыздар, ол кітаптың сіздерге берер мағынасы өте көп болады. Мен осы кітаптан алғым келетін ақпараттардың астын сызып, сол сөйлемдерді бөлек бір параққа жаза отырып оқысаңыз, осы кітаптың ең маңыздыларын ғана көре алатындай сізде мүмкіндік пайда болады. Төртіншіден, менің білімім, білімім көп болуы қажет. Егер біздің біліміміз көп болып, білетініміз көп болса, онда сол кітапты оқыған кезде маңызды ақпараттар шыққан сайын оңай түсініп, тез есте сақтай аламыз. Және сол ақпаратты өзімізге лайықты пайдалана алатын боламыз. Мысалыға, бір бағытқа арналған 100 кітапты оқып шықтым деп елестетейік. Сол 100 кітапты оқыған кезде алған біліміңіз, мәліметтеріңіз басқа бағыттағы кітапты оқыған кезде де тез әрі оңай есте сақтай алатындай қабілет пайда болады. Сіз жаңа бағытта жұмыс жасасаңыз, жаңағы кітаптан алған ақпараттарыңыз басқа біліммен де толықтырылып, сізге үлкен көмегі тиетіні әбден мүмкін. Дәл осы жерде ең маңыздысы білім жинау үшін ең маңыздысы ол кітап оқу деп айтқым келеді. Ең соңғысы ол жазу, яғни дұрыс жазу.
Келесі бейнежазбаларымның бірінде дұрыс жазу және жазудың күші жайында да айтатын боламын. Осы каналға тіркелген барша жандар кітап көп оқып, бай болуға, байлардың қатарына бір табан және тез жақындауларыңызға тілектеспін. Рахмет.